Сәлем достар, сіздермен бірге мен Рима Рима. Не негізінде менің атым Арман Жемір болатын. Кешірім сұраймын. Мен бұл видеоның атын өзгерткен болатынмын. Мен дейтін сіздерден кешірім сұраймын. Бұл видео өзгерту болып қалды. Мына ат маған ұнаған жоқ, өйткені бұл ат дейтін, бұл аты дейтін Арман Жемір деген жаман. Өз мен атын Рима Рима деп қойдым. Қараңыздар. Міне, видео ұнаса смело лайктарыңызды басып отырыңыздар және де каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Менің каналымның аты Рима Рима. Міне қараңыздар. Міне Рима Рима достар, кешірім сұраймын менің немді атты өзгерткенім үшін. Сіздерден қатты-қатты айып етпеңіздер. Сіздерден кешірім сұраймын. Міне менің атым Рима Рима. Неге өзгертті десеңіздер, мына Арман Жемір деген ат маған ұнаған жоқ. Сосын пресс-листах сондай міне Рима Рима. Мына фотоны ауыстырайын деп едім. Ауыстырылмайды ау деймін. Және де достар, мен екінші канал ашайын деп жатырмын. Оның аты Дракплей деген, Дракплей деген ат болады. Бұл негізінде менің атым Қуаныш. Бұл Дракплей деген не болады? Нет, канал болады, менің екінші каналым. Және де бұл менің видеоларымды қарап, маған тіркеліп кетуіңізді сұраймын. Міне 4 подписчик. Ема, онда 18 видео ма не? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14. 14 видео көрмейді, анада 18 видеода. Міне достар, мен осы суретті қойғым келеді. Және де бұл видео ұнаса сіздерге смело лайктарыңызды басып отырыңыз. Және де мына видео каналымның атын өзгерткенімді жасаймын. Ал кеттік. Сау болыңыздар достар, сіздермен бірге мен Рима Рима.